Ассалаумағалейкум, достар. Дмитрий Костин деген блогер бар, Ресей елінің. Сол же түрлі видеолар шығарады. Жоқ, реклама емес, оған реклама керек емес, байлаған шығарсыздар, мені танымайды. Бірақ ол блогер қайсы өтірік, қайсы шын, қандай жерде ақша табуға болады, болмайды. Яғни интернетте лохотрон сайттарды, лохотрон скамдарды, не фейк, не соң барлығын айтады, мысалы, пассивный заработок. Я таксопар, экономический игра таксопар деген білесіздер ме, сол шын ба, өтірік па, соң бәрін айтады. Блогер, қай блогер рас, қай блогерге сенуге болады, болмайды деген сияқты. Көп нәрсені осы кезіне күнәт туралы шығарған, бұл өтірігін кәдімгі разоблачение жасаған, былай айтқанда. Мына адверт так, мына адверт аптың өзім ақша тауып жүрдім, что-то өшіріп тастайтын сияқтымын алдағы уақыттарда. Менде бар видеосы. Көп өзім көп нәрсе, тіпті алайын деп отқан затыңызды осы соғанда разоблачение жасайды. Я разоблачение деген шын рас өтірік екенін анықтайды кәдімгі. Сөйлеседі сонымен. Мәссаған кюнет қайтып шығарыпты ғой, кезінде кюнет болған не берген. Так, интернет магазиндерде, в общем, көп кәдімгі. Мен соған ризамын бұл интернет Дмитрий Костинге. Еще кейде күліп аласыздар кәдімгі, мынаны да просмотр өте көп болу керек, ол қанша еңбектенеді мысалы. Өте жақсы еңбектенеді. Рич Бёрдс деген білесіздер ме, атақты ойын. Соңында да Голден Бёрдс, Нью Бёрдс. Вообще стоит қарау, вообще өз бәріне әбіседім, бәрін қарап. Бірақ маған ұнайды канал, өзен білесіздер. Не дейсіз бе, біліп жүремін, жазылыңыз, лайк басыңыз. Осындай бастаған ай каналды. Так, сначала старый гурик. Деньги это зло, потому что они портят людей. Сначала старые мы. Как создать безымянным папу, сделать, как изменить интернет, как убрать вот свит поставленный.